аға екі де он үш шығара салайықшы мен түсінбей жатырмын түсінбейжатырмын мхм табаны дұрыс үшбұрыш тең қабырғалы үшбұрыш жатыр бүйір бетінің ауданы үш жүз алпыс дейді табандағы дұрыс үшбұрыштың медианасы медиана деген қабырғаны қақ бөлмейтін бе иә да? yeah вообще тае призманы салып алайық та да? дұрыс шбұрышы жерде бөлек салып алайықшы медианасы төрт түбір асты үш дұрыс үшбұрышта сол медиана сол биіктік сол биссиктриса бола бермейтін бе еді дұрыс па <реклама> иә значит мына жер бізде отыз мына бұрыш алпыс тұрыс бұрыш қойоның құрметіне мына жеріміз бізде төрт гипотенуза сегіз значит мынау сегіз сегіз деген үш бұрыш. енді бүйір бетінің ауданы үш жүз алпыс деген ол мына үшеуінің ауданын айтады бізге сондай ма м біреуінің ауданы жүз жиырма болса биіктігі онда он бес енді призманың көлемін табу үшін табан ауданын биіктігіне көбейтеміз табанның ауданы а квадрат түбір асты үш бөлінген төрт көбейтілген биіктік 64 төртті төртке бөлетін болсақ 16, алты он алтыға он бесті көбейтсек екі жүз қырық түбір асты үш ма иә болады рахмет так келесі екіде он төрт призманың көлемін тап дейді тура бағанағы сурет қой енді езудің қажеті жоқ шығар мынау төрт болса бізде призманың биіктігі екі мына сырттайсалған шеңбердің радиусы екі түбір асты үш дұрыс па сырттай салған шеңбердің радиусын а бөлінген түбір үш деп табар едік бізде радиус екі түбірасүш екені белгілі онда а тең болады алтыға түсінеміз ғой енді көлем табу үшін табан ауданын биіктігіне көбейту керек табанында қабырғасы алты болатын дұрыс бұрыш жатыр дұрыс бұрыштың ауданы а квадрат түбір асты үш бөлінген төрт а ның орнына алтыны жазсам квадрат отыз алты түбір асты үш бөлінген төрт бөлсек тоғыз түбірасты үш бұрыш бұрыш бұрыш. енді көлемі осы тоғыз түбір асты үшке көбейтуім керек биіктікті омен көлемі он сегіз түбір асты үш бола ма екіде он бес солай шығады ғой иә иә так келесі екіде он тік призманың табаны тік бұрышты тең бүйірлі бұрыш. так екіде он алты мен екіде он жеті бірдей тік призманың табаны теңбүйір әдемілеп сызу керек ау ай қандай сурет болып кетті мынау ойбай маған негізі рисованиеға бару керек ше иә кәдімгі төртінші класстың бейнелеу өнеріне қатысу керек па табаны төртбұрыш дее тік бұрышты теңбейлі үшбұрыш емес па ойбй әсе қорқытпашы димаш өзің зорға да? ткұр деп естіген сияқты болдым да мына бұрышы тік бола қойсын и тең бүйірлі мына екеуі тең бола ма так ары қарай кеттік төменгі катеті мен жоғарғы табанының қарсы жатқан төбесі арқылы ауданы сегіз түбір әстегі және табанмен табан жазықтығымен 45 градус жасайтын қима жүргізілген әйпе айтып тастадым ма дедім ой төменгі катетімен жоғарғы табанының қарсы жатқан төбесі арқылы төбе деген какой бір нүкте мынау арқылы қима жүргізілген Ұнаш, қиманың апаны мынандай ары қарай қиманың ауданы екі, және табан жазықтығен екі жазықтықтыңарасындағы арасында бұрышты табу ә, не жүргізетін не бектік біз өзі мына табаны тік бұршы түш, бұршы емес па иә анау биіктігі болып тұр мынау и так биіктік болып арасы 45, ары қарай призманың көлемін табуымыз керек бейтейік бізде мысалға мұнау x болатын болса онда да x. дұрыс па иә мынау өзі тік призма болған құрметін өзгертік онда мұна бұрыш 45 болатын болса төбедегі бұрышта 45, онда сонда қайттан тең берлі үшбұрыш болып қалады қырық бес құрметіне биіктігі де қа тең Онда мына жер ұзындығы қанша болады сегіз бо мынау икс мынау икс қайтып астындағы икс ше табанында ма иә оны просто әншейін өзін x деп белгілеп алсаң а мынау сол жағындағы ше екеуі тең екенін түсінбей отұрмын да мен түсінбей қалдым тең бейілі тікбұрышты үшбұрыш емес па иә тең бейілі деп айтып -қойып, қойыпты ғой болды болды енді мынаның ұзындығы керек бізге қанша ой кс түбір асты екі икс түбір асты екі енді бізге айтқан мына қиманың ауданы сегіз түбір асты екі деген дұрыс па қиманың ауданын табу үшін x қа X түбір асты екіні көбейтуім керек бірақ алдында екіден бір бар значит үшбұрыштың ауданы екіден бір X көбейтілген да? X түбір асты екі тең болу керек еді сегіз түбір асты екіге түбір асты мен түбір асты екіні алып тастайық мына екіден бір мына бетке көбейту екі болып өтсе иx квадрат тең он x тең 4 бола ма значит бізде мынау 4 мынау 4 биіктігіміз де 4 призманың көлемін тап деген призманың көлемін табу үшін табанның ауданын биіктігіне көбейту табанның ауданы екіден бір а аш өйткені ол түш тікбұрыш табанның ауданы 2-ден бір 4, төрт осыған биіктігін көбейтсек қайтадан төртті көбейтсек көлемі шығады екі мен төрттің біреуін қысқартсам орнында екі қалады сөйтіп ана екеуіне көбейтсек екі болады екен. екенбұған көлемі отыз екі болса осының жай бөлгіштерін тап отыз екінің жай бөлгіші екіблі

так екіде он жеті тура сондай өздерің жарасында. үште бір кеттік мынаған сұрақ жоқ қой так 1. тік призманың табанындағы ромбтың қабырғасы алты және сүйір бұрышы алпыс градус тік призманың табанындағы ромб. қабырғасы алты сүйір бұрышы алпыс градус ромбның үлкен диагоналы арқылы табанына перпендикуляр жүргізілген қиманың ауданы қырық сегіз болса ромбының үлкен диагоналы арқылы өткеніз, үлкен диагонал арқылы табанына перпендикуляр жүргізілген қиманың ауданы қырық сегіз болса көлемі тап не идея бар мына қабырғаны табу керек ау деймін бірінші диагоналын кетіп қайтіп тапсақ болады а сүйір бұрышы алпыс болса доғал бұрышы қанша болады оның қазір айтамын жүз жиырма жүз жиырма жүз жиырма енді қара мына бұрыш бойынша ойнай салайық мына диагоналды икс деп қарастырайық үш қабырға бір бұрыш косинустар теоремасы болған жоқ па иә значит косинустар теоремасы бойынша орнына икс жазатын болсақ x квадрат так а мен б екеуі де алты минус екі алты мен алты косинус жүз жиырма косинус жүз жиырма содан минус екіден мына жер бізде плюс болып қалды так екі мен екіден бірді алып тастайық сонда отыз қосылған отыз қосылған отыз бәрі x квадрат тең болады 36 алтының үшеуі онда x тең алты түбір асты үш мен ба не болған так мына жердің алты түбір асы алдық ауданы қырық онда биіктік 8 тс үш сегіз түбір ас үш бөлінген үш қорқып кеттің ба сегіз <рес> түбірасты үш бөлінген үшрайә былай жд мынаны ауызша таппай қойсақ ә, биіктікке алты түбір үшті көбейтсек тең болу керек еді қырық сегізге сөйтіп мына түбір асты қырық сегіздің астына бөлу қылып иррационалдықтан құтылсақ шығады ғой болма ма ай мен оны ауызша шығарған жоқпын ауызша шығарды деп ойып жатсыздар ма үндемей отыра берсек құдай ай а бты биіктігіміз сегіз түбірасты үш бөлінген үш бізге көлемін тап деген көлем табу үшін табан ауданын биіктігіне көбейтуім керек табаны ромб ромбтың ауданын қайтіп табамыз ауданы аудан табады алтыға алтыны көбейтеміз болды жоқ а бұ, синус альфа а бұ, синус альфа просто аның б ның да орнында бізде алты тұр значит синус альфа дегеніміз алпыс или жүз жиырма разница жоқ алпысты ала берейік алпыс градуста асты ә. үш екі осы табанның ауданына мына биіктікті көбейтсек көлемі шығады сонда көбейтемін сегіз түбір асты үш бөлінген үшті так мынау нормальный үш мына екеуі нормальный үш болады да астындағы нормальный үшпен қысқартып жібере салайық екі мен сегізді қысқартсам орнында төрт қалады төртті мына отыз алтыға көбейтетін болсақ жүз қырық төрт болады екен бола ма ағай мыаділ ағай осы ше мына ромп бар ғой бүкіл жері алты ғой енді соны бүйтіп төртбұрыш квадратсалңызшы алты алты қылып төртбұрышты не істеп алсаң төртұр квадрат салсаңызшы деймін қабырғасы алтыны алты қылып та быаще төртбұрыш саңызшы квадрат салыңызшы пожалуйста қабырғасы осының алты алты да и осындай осындай емес вообще ром тоже қабырғасы алты алты Пожалуйста. Ө, енді мына квадраттың төбедегі квадраттың ауданы отыз болады енді тура осы квадратты бүйтіп сәл қисайтсаң ауданы өзгеріп кете ма не конечно қай қай өзгерді, қалай өзгереді Қалай өзгерді деген қалай кетті? давай сонда қазір ромб болу үшін мына екі төбені бір біріне жақындаттық қой более жақындады екеуі дұрыс па ай мына уголды мынаған қарай тартасың мына уголды мынаған қарай тартасың сонда мынандай ромб сияқты бір фигура қысылып тұрған болады иә енді осы екеуін до конца қысып тастасаң линия оқылады. ауданы бәрі рот алты емес қой құ... ол просто қысылған сайын аудан кішірейе береді ғой mm, түсіндімтак құ... егізде құ... он құ... алты құ... он жетінші жарысаздар ма или оналтыны шығарп он жетіні өз енін шығары ба? он он жетіні өздерің саныңдар дұрыс алты бұрышты призманың үлкен диагоналды қимасының ауданы бірге тең призманың бүйір бетін аудан тап дейді алты бұрышты призманың алайық Ок. Ой. И. А. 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 И. мынау түзі түзу сызғаным бір жерінің бұрышы емейді ғой айналайын ал. так алты бұрышты в призма үлкен диагоналды қимасы деген не деген мағынаны білдіреді алты бұрыштың айше дәл төбесінен қарайтын болсақ мынаны диагонал десек бола ма иә yeah. иә yeah. мынау да диагонал десек болады бірақ ең үлкені тура қарама қарсы тұрған значит біздің қазір үлкен диагоналды қимамыздың түрі мынау болады түсінеміз ғой әрі осының ауданы бірге тең призманың бүйір бетінің ауданын тап кет. енді мынандай қылып көрейік мына жерде бізде ось бар ма былайша айтқанда біз оны центр дейміз бола ма? мына жердің мен. мынаның кез ауданы тең екенін түсінеміз ба ба бетімен ба бері бетімен иә бүйір бетінің біреуімен мына жердің ауданы тең түсінбейміз ба давай бүтіп тең қабырғалы үшбұрышқа бөлне ма алты бұрыш всегда тең қабырғалы үшбұрышқа бөлінеді дегенбіз естеріңде ма значит бізде мынамен мынаның любой жері тең иә yeah. болады ғой онда мына жердің ауданымен наның центрінен бүйтіп бөліп алатын болсаң наның аудан тең ау деймін иә иә өйткені қабырғалары бірдей биіктік бәрібір сол сақталып тұр түсінеміз ба не айтып жатқанымызды бізге айтқан еді мынаның ауданы бір болса жартысының ауданы қанша нөл бес нөл бүтін оннан бес мынаның біреуінің ауданы қанша нөл бүті қаншауы бар алтауы алтауы значит ноль бүтін оннан бестің бүйір бетінде алтауы бар тең болады сонымен үшке бола ма біз қазір әшін тез тез ауыз шағара салдық та асықпай жазайық Жастақ не болады екен так мынаның центрінен бөлеміз Фритбол үшін мына қабырға а Мұнда онда алтыбұрышта бәрі аға тең түсінеміз ғой ішіндегі мынаның бәрі сол аға тең болады ондай білетін бе енді мынаның ұзындығы а болса екінші жағы да а болады ғой онда мынаның полный ұзындығы екі а екі аға биіктікті көбейтсем үлкен диагоналды қиманың ауданы шығу керек сонда екі аға биіктік көбейтім үлкен диагоналды қиманың ауданы бір онда просто аға биіктікті көбейтсек ноль бүтін оннан бес болады өйткені мына екіні бір жаққа бөлігі өткіземіз бүйір бетінің ауданы деген как раз аға ашты көбейту емес па просто сондай аға ашты көбейтудің алтауы керек сонымен қайтадан алты көбейту ноль бүтін бес тең болады үш сұрақ бар ма так сұрақ жоқ босаойбай ойдап атм төрт бір Көлбе призманың бүйір құры табан жазықтығымен 30 градус бұрыш жасайды призманың бүйір бұйыр 5 он төрт биіктігін табыңыз ауызша айтуға бола маон А, бұл пажоқбұл клбекен ғо жеті конечно жеті мына есептің берілгенін оқыңдаршы көлбе призманың бүйір қыры табан жазықтығымен отыз жасайды и бүйір қыры он төртке тең түсіне аламыз ғой бұны енді қараңдар бүйір, бүйір қыры мына бүйір қыры он төртке тең және ол табан жазықтығымен 30 градус бұрыш жасайды биіктігін тап дейді жетіге айты қолы ма иә yeah. сұрақ бар ма мына есепке жоқ сұрақ жоқ болса төртте екінші есеп төрттеқайттан ек бүйр құры отыз арасындағыұры отыз н биіктік иә он бес болады ғой так бүгіндікке өткеніміз жетер пирамиданы неге курсқа барып бастайық қалып кеткен есептің бәрін шығарып жібріңдер иә ағай анау есеп бар ғой ше айтайын банмерін анау үшбұрышта шеңбердегі бар ғой төртте он үш шеңбердегі иә қалдырып кеткен сондай өздерің шығарып көріңдер деді де біз шығараамадық мен шығара алмадым бір ішіндешеңбшдавай кр курста талқылайық та оны по любому шығарған адам бар тағы сұрақ бар ма жоқ басқа жоқ па ұйықтап қалған жоқсыңдар ма қалған бар ғой е өзі үш ақ адам отыр қой онлайн а ど <laughs> いてさあ。